Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, мистер Бибет. Достар, бүгін біз түрлі големдерге обзор жасайтын боламыз. Достар, сонымен қатар олар қанша удардан өлтіреді, соның бәрін тексеретін боламыз. Ай, олардың дауыстары қатты шығып кетті жатаққа, достар. Бірінші, достар, міне, мынау бұл қандай? О, достар, түрін қараңдар мына големнің. Тоқташы. Ей, тоқташы. Ей, достар, түрін қараңдар. Е, қолын ұрып көрейікші. Ай, мынау, мынаған қарағанда, достар, біздің голем нормаль сияқты ғой. А, достар, қазір бір минут. Осыға қояйық та. Мына жерден, достар, өзіміздің големді жасайық. Кетті мынау. Ал енді мынаны мына жаққа қояйын да. Мына екіншісін тексерейік, достар. Ойбай. Қан выживание қояйық. Мәселен, 1, 2, 3, 4. 4 удардан өлтіреді екен, достар. Вообще слабый мыналарын, достар. Өте слабый екен. Біздің големді қараңыздар, оның големін қараңыздар. Мына Майнкрафттың големі 2 удардан өлтіреді. Қараңыздар. Аз шайқаса ма? Аз шайқаспайды екен. Қараңыздар. Ұрам. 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 Ұрып жатырмын ғой сені. Қан мирный жатыр ма? Сложный қойып қояйықшы. Походу ұрмай жатыр мен. Жарайды, достар, мынау. О, достар, мынау обсидианнан жасалған голем ғой. Е, ма, бір удардан өлтіріп тастайды ғой, достар. Мына қандай голем? О, алтын. Ай, ай, 2 удардан өлтіреді екен мынау. Бірақ жетімді қалдырды ғой. Мына қандай голем? А, бұл типа тас, иә? О, бұл тоже мықты екен. О, нуб. Ой, 2 удардан өлтіреді екен біздің голем сияқты. Опа, опа, алтын. Алмаз дегенім. Құдай, осы алмазды өлтіру керек маған. Кетей, мына қатты жүреді ғой. Е, достар, жүре алмай қалдық қой. Опа, мынау чё за неден жасалған? Достар, арна тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Соңғы голем. Голем. О, біздің голем сияқты, бірақ ол жоқ қой, тұрғандай қандай. Е, қалай өлтіріп тастады мына мені? Қолы да жетпейді ғой. Бот. Мен қорғайтын голем бар. Атак. Давай, голем. Айырып тастамын. Давай, айырып таста. Айырып таста. Эй, айырып тастаймын. Айбай. Достар, че, жарайды, достар, онда осы видеоға лайк басып тіркеліп кетіңіздер, достар. Келесі жолы, достар, андай модты кім біледі, достар, мен өкінішке орай ол модты қайдан скачать ету керек екенін білмеймін. Андай таяқша болады, қандай еді аты? Бір таяқша болады былай. Мынаны басасың, ана бірінші таяқшамен ананы басасың, екінші таяқша, короче, тағы да мынаны басып жіберсең, екеуі бір-біріне шабуылдап кететін бір мод бар ғой. Дәл сондай мод таяқшасы керек еді маған, достар. Соны, егер соны қалай тарту керек екенін білетін болсаңыздар, достар, мен комментарийіме қалдырып кетіңіздер. Мәселен, бұларды өлтіру қиын шығар, иә. Қан біз торсия қойып көрейік. Қанша удардан өлтіреді екенбіз біз. Давай ең мықты незерветный меч алайық. 8 уран, 7 уран дей ма? Достар, айтпақшы, мына жерде мынандайлар шықты ғой, мынандайлар, мынандайлар. Қараңыздар, бұлар түрлі-түрлі звуктар шығаратын болады. Звуктары өте әдемі, қызық, қараңыздар. Міне, мынасын көрейік. Мынасын көрейікші, достар. Медный рог дейді. Медный рог нормально. Медный рог тоже. Медный рог. Медный рог. Алар бәрі медный рог. әдемі звуктары, бұны қолдануларыңызға болады. Және де достар мынандай бар. Қарап кетіңіздер. Содан кейін барып достар мен сіздерге бірдеңе көрсететін боламын қазір. Мынаны бүйтіп не қылып кетейік. Достар видеоны толығырақ көріңіздер. Бұлар тоже сол сияқты, бірақ несі ұзақ уақыт толуы. Жарайды достар, қараңыздар. Біз бұл жерде кім білмейді достар, қараңыздар, табличканы аламыз. Табличкадан кейін бізге тағы не керек? Бізге мына жерден, мынау керек. Содан кейін барып мына жерден любой бір краска алайық. Любой бір краска алайық. Қараңыздар. Қараңыздар, мына жерге сен деп, сен бірдеңе бірдеңе деп жазып тастай берейік достар. Ал енді соған мынаны қойсақ достар, қараңыздар, жанып тұрады. Жанады бұл, қараңыздар, мына қызылды қойып, мынаны бассақ. Ақты қояйықшы ал. Түсінбедім. Мына типа бассаң жанады өзі, осыны басып қойсаң жанады. Давай лайк деп қояйық. Лайк бас деп қояйық та, мынаны бассақ достар, қараңыздар, жанып тұрады. Еще бұны түнге қойсаңыздар да жанып тұрады, қараңыздар. Ойбай, мен всегда түнге қойып қойыппын достар қазір. Опа. Міне достар, қазір түнге қойып жіберейік. Қараңыздар достар, еще үйлеріңізді саптай келе жатсаңыздар, алыстан осы көрінетін болады. Қазір сіздерге көрсетіп кетейін. Вот достар, алыстан жарқырап тұрады анау. Міне. Ана жерде мені емдеп тауып алсаңыздар болады. Міне достар. Ой. Сындырып тастадым. Жарайды достар, таңғалайық. Жарайды достар, короче, осындай. Бұл модсыз. Мыналар модсыз. Ай. Голем бітті. Мынаны баса аламыз. Достар, мынаны просто өзім бассаң достар жарқырамайды. Достар, короче, осындай. Және де достар сіздерге бірдеңе айтып кетейін. Жоқ, оны білмейді екенмін, жарайды. Оны қарап алу керек, қалай істейтінін бір. Короче, достар, мына персонажымыз, короче, көрсетейік. Мына персонажымыз, мына осы персонажымыз, достар, короче, не қылған кезде, ойыннан шығып атауын өзгертетін болады ғой, персонаждың атын. Сол жерде настройкасында персонаждың атын ағылшыншалап бір жазуы бар, қайсы д-дан басталады басы. Соны жазсаңыздар, мына персонаж қисығынан жүретін болады, былай төңкеріліп қалатын болады персонаждарыңыз. Мына қол, мына қол мына жерде тұратын болады қисығынан. Достар, содан кейін барып бұл жерде достар айтпақшы, мен сіздерге айтып кеткенде, міне қараңыздар, модсыз, вот модсыз осындай нелер шыққан болатын, жаңа нелер, жұмыртқалар. Мыналар енді ол големдер ғой жаңағыдегі. Қараңыздар, мынау біріншісі, мынаны білесіздер, бұны сіздерге көрсетіп кеткем. Мынау баққа тоже. Ал мынау не дейтін еді? Мә. Өткен бөлімде айтып кеттім достар мен. Шахталарда кездеседі бұл. Атын ұмытып тұрмын достар. Не дейтін еді аты? Қараңыздар, мынандай ғой. Дыбысына қарап келеді ғой. Осылаған досым, қараңыздар. Оның аты не еді достар? Мен ұмытып тұрмын. Давай достар осыны големмен шайқастырып көрейік. Давай. Давай. Давай, бар қасына. Давай, давай. Ұр, қанша дәрін өлтіреді екен. Ема, мынау мықтырақ қой достар. Бүйтейікші. Қан обсидиан голем. Мына жерден обсидиан голем тауып алайық. Голем обсидиан. Міне, міне, міне. Достар, мынау против обсидиан. Обсидиан голем против мына не дейтін еді аты. О, достар, бара тұр, бара тұр. Е. Шақырып жатыр, достар. Обсидиан да қалыспайды. Ема, достар, обсидиан өлтіріп достар. Видео қызық достар, арна тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Және ойбой, біздің големді өлтіріп қойды бейшара. Достар, онда сіздермен болған мен, Мистер Вейвет. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.